Al Jetsu oblısındağı Sarıözek kentine tabiqi gaz berile bastadı. Köpten kütken Kögildör otınğa qosıluğa eldi mekendegi 70 şaqta adam ötünüş bergen. Solardıñ işinen 14 balalı Sadoqasovtar otbasına Kögildör otın eñ birinşi bolıp äri tegin tartıldı. Äuletke äluметтік көмек ретінде сатып алынған пешіде ақысыз орнатылды. Сөйтіп мемлекет тарапынан баспанамен қамтылып, шағын грантпен кәсібін бастаған жанұя от жағып күл шығару машақатынан құтылды. Өткен қыста олар 12 тонна көмір жаққан екен. Күлді шығарып тазалағанның өзі біраз әуреге түсетініміз енді міне Құдай беріп газ қосылды. Біраз жеңілдеп қалдық. Бала шаға да кішкене біресе балаға, біресе тамаққа, біресе отқа көңіл бөлетініміз кішкене болса да қолымыз ыстық суға салып отыратын болдық деп қуанып жатырмыз. Кербұлақ ауданының орталығына газ құбыры 2 жыл бұрын тартылған, содан кейін жұмыс тоқтап қалған еді. Газдандыру ісін қайта жандандыруды мемлекет басшысы Талдықорғанға келгенде жергілікті атқарушы органға тапсырған болатын. Соған сәйкес қазір ауқымды жұмыс атқарылып жатыр. 25 жоба жүріп жатыр. 28 жобаның жаңағы мемлекеттік сараптамаға мына қаңтар айында кіреді және 43 жоба одан бөлек. Бұлар мынау біздің Текелі қаласы, Талдықорған қаласы және мынау 5 ауданымыз бар біздің. Кербұлақ ауданы, Қаратал ауданы, Көксу ауданы, Ескелді және Панфилов ауданы. Осы 5 ауданды қамтамасыз етеміз 25-ші жылға дейін. Осы 5 аудан мен 2 қаламыз Текелі мен Талдықорғанды 100% газ қамтамасыз етеміз.